Биыл жер бетіндегі климаттың ластануына қарсы күрес күшейе түсуі тиіс. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриштің пікірі. Ұйым басшысы жекелеген мемлекеттер мен мекемелерді ауаны ластаушы заттарды мейлінше азайтуға шақырып отыр. Ғалымдар ауа райының өзгеруі коронавирус індетінің пайда болуына әкелді дейді. Әлемде коронавирус індетінен бөлек әлгінге дейін шешімін таппай келе жатқан өзекті мәселелер көп. Соның бірі климаттың өзгеруі. Жуырда ғана Microsoft басшысы Билл Гейтс осылай дегенді. Бірақ Біріккен ұлттар ұйымы індеттің аяқталғанын күтпей, іске қазірден бастап көшуді шешті. Мақсат 2030 жылға қарай зиянды заттар қалдығын нөлге жеткізу. Антонио Гутерриштің айтуынша, ол үшін дамыған мемлекеттер дамушы елдердегі климаттық бағдарламаларды қаржыландыруға жыл сайын 100 миллиард доллар бөлу керек. Ауаны ластаушы заттар қалдығын нөлге жеткізу кез келген ел мен қалаға, компания мен мекеме үшін қауіпті жағдайға айналуы керек. Бұл авиация, ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп салаларына да қатысты нәрсе. Біріккен ұлттар ұйымы ауаға кететін зиянды заттардың көлемін азайтуға мемлекеттердің қауқары әбден жететінін айтады. 2020 жылы өндірістің жаппай тоқтап қалуы соның айқын дәлелі дейді олар. Мәселен, өнеркәсіптік шығарындылар көлемі жағынан көш бастап тұрған Қытайда індет кезінде ауаның ластану деңгейі әлдеқайда төмендеген. Бейжіңдегі экология бюросы келтірген мәліметке сәйкес, Қытай астанасындағы таза ауа 276 күн бойы сақталып тұрған. Бұл алдыңғы жылға қарағанда бір айға ұзақ екен. Бейжіңдегі экологиялық ахуалды жақсарту үшін бірнеше шара қолға алынды. Мәселен, техникалық бақылау күшейтілді. Сонымен қатар ауаға бөлінетін зиянды заттар көлемін қысқарту бойынша шаралар қабылданды. Жалпы климаттың өзгеруі коронавирустың пайда болуына да түрткі болған көрінеді. Кембридж университетінің ғалымдары осындай байламға келіп отыр. Ауа температурасының көтерілуімен Қытайдың оңтүстігіндегі өсімдіктердің өзгеруі елдегі жарғанаттар санының көбеюіне әкелген. Ал біз білетінде дәл осы құстар COVID-19-дың таратушысы болып саналады. Көбейгендер қатарында тек жарғанаттар ғана емес, су сиыр мен кенгуру да бар. Кезінде Колумбияға есірткі бароны Пабло Эскобара келген су сиырлардың қазір көбейіп кеткені сонша, олар бүкіл экожүйеге қауіп төндіре бастапты. Ал Австралияда кенгурулар саны тым артып кеткен. Ғани Мұқашұлы, Хабар 24.